Мемлекеттік тілдің мәртебесі көтерілуде. Оған дәлел бүгін қаламызда қазақ тілінің тегін курсы өз жұмысын бастады. Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы мен тілдерді дамыту орталығы бірлесе отырып, осы істі қолға алған. Курсқа алғашқы күннің өзінде 20-ға жуық азамат пен азаматшалар қатысып отыр. Аталған курс әр апта сайын тұрақты түрде ұйымдастырылып отыратын болады. Бахман Владимирович, Шымкент қалалық неміс этномәдени орталығының жетекшісі. Ол қазақ жерінде тұратын Қазақстан азаматтары мемлекеттік тілді жетік меңгеруі тиіс деп санайды. Осы орайда курстың ашылуына септігін тигізген барлық басқарма басшыларына алғысын жеткізді. Қазақ тілі Қазақстанда тұратын барлық өзге ұлт өкілдері үшін маңызды болып табылады. Өйткені ол мемлекеттік тіл. Бұл курс мемлекеттік тілді үйренумен қатар оны құрметтеу керектігін ұғындырады. Ұйымдастырушылардың барлығына алғыс айтамын. Государственный язык. Қазіргі таңда мемлекеттік тілді оқып үйренуге 30-дан астам азамат өтініш білдіріп отыр. Және ең бастысы, бұл курста қазақ тілін ақысыз меңгере аласыз. Жас мөлшеріне шектеу қойылмаған, сондықтан ниет білдірушілер Шымкент қаласындағы Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратына барып өтініш білдіруіне болады. Енді Шымкент қалалық Қазақстан халқы ассамблеясы мен қалалық тілдерді дамыту орталығы бірлесе отырып, осындағы бірқатар этномәдени бірлестік төрағаларының өтініштеріне, ұсыныстарына сәйкес осы мемлекеттік тілді білуге, мемлекеттік тілді үйренуге арналған курс ұйымдастырылып отыр. Бүгін міне өздеріңіз байқап отырсыздар, алғашқы курстың алғашқы пәні, алғашқы сабағы былайша айтқанда, және де бұндай курстар әр апта сайын тұрақты түрде ұйымдастырылып отырады. Әзірге 20 азамат қатысып отырған болса, тағы да 10 шақты адамның жақын арада қосылатындығы, 30 адамға толатындығы, және де одан ары қарайда көбейе беретіндігін айтқымыз келеді. Тағы бір айта кетерлігі, бүгінде Шымкент қаласында 100-ден астам этнос өкілдері өмір сүруде. Олардың 70% мемлекеттік тілді еркін меңгерген деуге болады. Мысалы, өткен жылдың өзінде қалалық тілдерді оқыту әдістемелік орталығында 1600-ден астам этнос өкілдері оқып, мемлекеттік тілді меңгерген. Гүлжамал Рүстемқызы, Нұркен Жалбиев, Қабылбек Мұратұлы, Нар Ньюс.